Ulaqının 175 жылдығына ақтөбеліктер де ерекше дайындықпен келді. Абайтанушылар, ғалым зерттеушілер бас қосып, мемлекеттік мерекенің маңызына тоқталды. Олар бұл күннің ережесі бексе дейді. Сонда бағыт-бағдар болар еді. Абай күніне арналған шара мен ұсыныс туралы толығырақ келесі бейнематериалда тілшіміз Райгүл Енчева айтып береді. Абай күні елімізде биыл алғаш рет тойланды. Мерейлі күні ақтөбелік ғалымдар дөңгелек үстелде бас қосып, Абай хакімнің бай мұрасы мен өмір жолын зерделеді. Үкімет тарапынан қаулы қабылданып, мереке болып белгіленуі қазақ әдебиетінің тағы бір белеске көтерілгендігі. Алайда Абай күні мерекесінің өз ережесі болса дейді. Біз болса Абай күнді немнеге назар аударамыз? Қара өлеңге назар аударамыз, поэзияға назар аударамыз, ақындарға назар аударамыз. Жазушыларға назар аударамыз. Бұл жазушылардың, ақындардың күні бола ма? Сондай бір үлкен дүниені қамтитын дүние болу керек. Тек қана Абаймен шектеліп қалмайды. Себебі ертең болашақта бізде Ахмет Яссауидің күні, немесе Жамбыл Жабаевтың күні, Қасым Аманжоловтың күні деген күндерді қоя беретін болсақ, онда қалай болады? Оның барлығы мерекелей беретін болсақ қалай болады? Сондықтан да бір Абайменен бүкіл поэзияны біз сонымен көтеріп көрсетуіміз керек деп ойлаймын. 2018 жылы Ақтөбе өңірлік университеті жанынан Абай орталығы ашылды. Ауыл елді аралап бірнеше мектепке Абайтану оқулығын сыйға тартты. Жұбановтан Абайға экспедициясын ұйымдастырды. Еліміздің түпкір-түпкірін аралап деректі фильм түсірілді. Ұлы ақынның Ақтөбе жерімен байланысын зерттеген ғалымдар тың ақпараттарымен бөлісті. Абайдың арғы бабалары бар. Ырғызбай және Кеңгірбай дейді. Қырғызбай, Кеңгірбайлар осы Ырғыз өзенінің бойында, Кеңгір өзенінің бойларында дүниеге келген. Екінші бір мәселе бар. Абай менен Ақтөбені байланыстыратын бұл Құнанбай мен Досжан қажының арасындағы достық. Екеуінің арасындағы байланыс болғаннан кейін екеуі бірігіп Меккеге барған кезде, сол Меккеде Мәдина қаласында қонақ үй салады. Мерекеге арналған тағы бір сый университет Абай Құнанбайұлының 3 кітап қолжазбасын баспадан шығаруға дайындап жатыр. Райгүл Еншібай, Руслан Гельтаев, Ақтөбе телеарнасы.